ауыздан жағымсыз иіс шығуының 4 себебі, яғни галитоз медицина тілінде. Ең бірінші себеп ауыз қуысының гигиенасының дұрыс болмауы, және де ауыз қуысындағы проблемалар, яғни тістен, именно тіспен, тілмен байланысты проблемалар. Ең бірінші, жалпы микроорганизмдерге жалпы орналасуына ең қолайлы орта мына тіс аралық кеңістіктер болып табылады ауыз қуысында. Сол үшін жалпы ауыз қуысын күтудің, ауыз қуысына гигиеналық тұрғыда дұрыс қараудың маңызы өте зор. Ал енді екіншісі, негізінен ауыз қуысында қандай тістегі проблемалар болады? Мәселен, пародонтит болуы мүмкін, қызыл иектің қабынуы болуы мүмкін. Сонымен қатар тістің шіруі, құрттауы, және осы уақыт өте келе ары қарай ауыздан жағымсыз иістің шығуына алып келіп отырады. Не себепті? Адам тамақ қабылдағаннан кейін бұл аралыққа бактериялар түседі, жалпы тағам арқылы, мысалы, дұрыс күтім болмағаннан кейін тістің шұқыр ойық аймақтарына, және ол сәйкесінше экзотоксиндер бөліп отырады, токсиндер бөліп отырады. Ол сәйкесінше жағымсыз иістің шығуына алып келіп отырады. Және келесі екінші себепке келетін болсақ, ол әрине ксеростомия деп айтамыз медицина тілінде, яғни мынау ауыздағы сілекей, жалпы сөлдің дұрыс ауыз қуысындағы сілекейдің жеткіліксіз болуы. Әрине ол адам тамақ ішкеннен кейін жалпы сілекей бездері арқылы жаңағыдай жалпы сілекей бөлініп отырады. Және осы ксеростомия кезінде осы сілекейлер аз бөлінеді. Жалпы осы ауыз қуысында сілекейлердің жалпы қызметтерінің бірі жалпы бактериоциттік қызметтер атқарып отырады. Жалпы бактерияларды ыдыратып өлтіріп, және осы қызмет нашар болғаннан кейін жалпы бактериялар сәйкесінше ауыз қуысында өлмей тірі қалып, және тіс аралық кеңістіктерде орналасып, жағымсыз иістің шығуына алып келеді. Жалпы сілекейдің аз бөлінуіне не алып келеді? Әсіресе стресс, және сонымен қатар препараттар, жалпы мочегонный препараттар, диуретиктер, және сонымен қатар кездесетін антигистаминдер, аллергияға қарсы қабылдайтын препараттар. Және келесі себепке келетін болсақ, үшінші себеп, ол әрине тыныс алу жүйесінің аурулары, өкпе немесе бронх аймақтарында ұзақ уақыт бойы созылмалы айналған уақыттарында осы тоже иістің шығуына алып келіп отырады. Келесісіне келетін болсақ, келесі әрине ол лор аурулар. Мысалы, лор деп айтатын болсақ, біріншіден бұл жерде ангиналар созылмалы, хронический ангиналарға келетін болсақ, лакунарный ангина болуы мүмкін. Бұл жерде олардың алып келу себептеріне, мысалы, адам тамақ қабылдаған кезде де осы ангина аймақтарына жалпы тағам қалдықтары тұрып қалып, сәйкесінше оларда иіс шығуына алып келуі мүмкін. Және сонымен қатар созылмалы жалпы нелерді айтатын болсақ болады, синусит, гаймориттер, бұл да бірден бір себеп. Мәселен, ал енді айтатын нәрсе, сіз мысалы ауыз қуысын дұрыс күтім жасап жүрсіз, стоматологқа қаралдыңыз, ешқандай проблема жоқ, жалпы лор врачқа қаралдыңыз, ешқандай проблема жоқ. Сәйкесінше келесі төртінші ең үлкен себеп, көп адамдарда кездесетін, ол әрине ас қорыту жүйесінің аурулары. Әсіресе, мысалы, хеликобактер пилори осыны туындатып жатады. Адамда еш жері асқазаны мазаламайды, ауырмайды, ол бастапқы белгі болуы мүмкін. Хеликобактер пилори ол гастрит туындатады, гастрит эрозия, язваға айналады. Сәйкесінше, осының нәтижесінде асқазандағы тұз қышқылдың көлемінде өзгерістер болады, артып кетуі, мысалы, тұз қышқылының көлемі. Сәйкесінше ол да жалпы асқазан қышқылдығының көлемінің артып кетуі де жалпы осы жағымсыз иістің шығуына алып келіп отырады.